Кеш эфирде Ревью Ньюс. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен. Отандық және әлемдік шоу-бизнестегі соңғы жаңалықтар, талқыдағы трендтер мына біздің жете назарымызда. Ал саналы сәттен соң студиямыздың жұлдызды қонағымен бұл тақырыптардың бірін қалдырмай талқылайтын боламыз. Олай болса, біз бастаймыз. Елде бүгіннен бастап карантин талаптары қайта күшейтілді. Шоу-бизнес өкілдері үйде отыруға дайын ба? Тамадалық тыңдарман, Дамбалан мен Индидің дуэтін қалай қабылдады? Әнші, музыкант Ерлан Байбазаров «Голос Украины» жобасынан кейін неге көзден таса қалды? Ал құрметті Ревью Ньюс бағдарламасының тұрақты және сүйікті көрермендері, біз бастаймыз. Дәл қазір менің жанымда музыкант, әнші Ерлан Байбазаров. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Көңіл күйіңіз қалай? Керемет, тамаша. Қазір барлық жаңалықтармен бөліспес бұрын, бізде бір кішігірім ойын бар. Ол сіздің жеке басыңызға қатысты сұрақтар, сіз оған «я» жоқ форматында ғана жауап беретін боласыз. Танымалдылығыңызды пайдаланған кезіңіз болды ма? Жоқ. Жұлдыз ауруымен ауырдыңыз ба? Жоқ, жоқ. Қандай да бір әртіске еліктеген кезіңіз болды ма? Иә. Көп тиініңіз, яғни ақшасыз қалып қалған кездер болды ма? Иә. Душта жиі өлең айтасыз ба? Тек душта емес, бүкіл жерде ән айтамыз. Бүкіл жерде? Иә. Сахнаға ішімдік ішіп шыққан кезіңіз болды ма? Жоқ. Өнерден бір жолата кетем деген кезіңіз болды ма? Жоқ, жоқ, ондай болған жоқ. Айнаға қарап өзіңізге бір сүйсінген кездеріңіз болды ма? Иә. Қайтармаған қарыздарыңыз бар ма? Жоқ, қайтардым бәрін. Құмар ойындарға қызығасыз ба? Ставка деген сияқты. Жоқ, жоқ. Ондай жоқсыз. Жоқ. Бұл біздің әңгімеміздің басын ашып алу болды. Қазір енді өзге де қызықты тақырыптар жайлы ақ диванымызда әңгіме айтатын боламыз. Түрлетіңіз. Ал, Ереке, қош келдіңіз. Біздің шақыртуымызды қабыл алғаныңызға сізге көптен көп алғысымызды білдіреміз. Ерлан, хабарың бар шығар. Ақпаннан бастап карантин талаптары қайта күшейтіліп жатыр. Дайынсың ба кезекті карантинге? Енді елмен бірге көре жатамыз. Әрине дайынбыз. Өткен карантин сізге қай жағынан ауыр тиді? Шығармашылық, әлде қаржылай? Осы «Голос Украина» маған біраз енді атақ шығарып берді. Сіз көргенде сол себептен ойлағам, осы «Голос» біткен соң шіркін осы концерттер берем, қаржылай жағынан болсын, творчество жағынан болсын, бәрі жақсы болып кетеді деп. Сол өмірімде бірінші рет жарып шығып едік, карантин басталып кетіп. Қапын кішкене андай не болды, күтпеген. Ұсыныстар түскен, бір емес біраз ұсыныстар түскен, мысалы, Одесса қаласына кеп, бір концерт берсеңіз, Харьков қаласы, Днепр, Киевтің өзінде, Львов, сол себептен ойлаған мен де сол. Нағыз енді шығармашылық өмірім басталды ғой деп. Бірақ енді мына жақта карантин болып, сол жақта қалып қап, одан кейін ол жақта жобаны уақытша тоқтатып, бізді қайтадан ауылға қайтарып, карантинді больницадан өтіп, кәдімгідей соңғы екі тур бізде онлайн болған, үйде отырып айттық. Жалпы жаңа қаулыға сәйкес той домалақ жиындарды жасауға болмайды. Өзіңіз қаншалықты тойға шақыртып аласыз? Қазір той мүлдем жоқ. Иә, карантин көп артистің қалтасынан ұратыны сөзсіз. Бірақ өткен жылы тәжірибе жинаған олар кезекті толқынға дайын екендерін айтып өтті. Дегенмен онлайн форматта концерт беріп, бірнеше клип шығарған 91 тобының жігіттері көрерменнің шынайы эмоциясын сағынған көрінеді. Толығырақ келесі сюжетте. Коронавирус өршіп, еліміздің біршама қаласының қызыл аймаққа енуі шоу-бизнес өкілдерін де алаңдатпай қоймады. Себебі елдегі эпидемиялық ахуал жақсара сала жұлдыздар жаппай жоспар құруға кіріскен еді. Мәселен, актер Рамазан Амантай көктемде жаңа жобаларын жарыққа шығарып, шаңырақ көтермек болған. Енді алдыңғы жылдағыдай жаппаса екен деп тілеймін, өйткені осы көктем айларына көптеген жоспарлар бар, өте маңызды жоспарлар бар. Сондықтан карантиннің болғанына іштей қарсымын. Алла қаласа, қазір той күн белгілеуіндеміз. Алла қаласа, бүкіл қазақ еліне плюс бір келін, Алла қаласа.
сонда жоспарлар бар, дайындық үстіндеміз. Рамазанның әріптесі Салтанат Бақаева болса, керісінше үйден шықпай отыруға дайын көрінеді. Үш баланың анасы бұл вируспен күресудің бірден бір амалы оқшаулану дейді. Финансова жағын, құдайға шүкір, жолдасым бар, бүкіл финансы ойлайтын сол кісі. Ал біз неге болса да дайынбыз, отбасымызбен үйде отырыңдар десе отырамыз. Енді өйткені басқаша бұндай ауыр кезеңді жеңу мүмкін емес. Жұмысымыз кішкене тоқтайды әрине. Әрине сол сәттер кішкене уайымдатады. Локдаун режиміне Ерболат Беделхан да дайын. 91 тобының продюсерін карантин кесірінен кеткен шығын емес, қол астындағы мемберлердің жағдайы көбірек алаңдатады. Сондықтан 91-ліктер тек санитарлық талапқа сай онлайн форматта жұмыстарын жалғастырмақ. Жабылатын болса әрине біз өзіміздің былтыр жасағандай тірлігімізді жасаймыз, барлығы онлайн болады, бірақ жұмыс тоқтамайды. Бәріміз білетіндей, «Голос Украины» жобасының финалда онлайн форматта өтті. Жалпы бұл конкурстың нәтижесіне әсер етті деп ойлайсыз ба? Енді әсер етті ма, әсер етпеді ма, оны білмейміз ба. Халық отқан кезде күшті болар еді. Өйткені Украинада сахнасы 3D форматында болды. Менімше енді әр әншінің арманы деп ойлаймын. Сен сахнада тұрасың, айналаңда бәрі айналып жүреді. Сондай форматта бір рет осы өнер көрсету. Бірақ онлайн болса да, құдайға шүкір, «Голос Украина» жобасының эфирларын бәрін алып шықтық. Өйткені ая соңына дейін бардық қой. Қазір енді осы карантиннің арқасында интернет шарықтады деп айтуға болады. Әртістер онлайн концерт беріп, гиф ойнатып тіпті блогерлікке бет бұрып жатыр. Бірақ байқағаным, сен инстаграмда аса белсенді емессің. Иә, мен инстаграмда аса белсенді емеспін. Мен ондай нәрселерді қатты ұната бермеймін. Тренд қой енді қазір. Жоқ, түсініп тұрмын, тренд енді. Инстаграм ол менің, қалай айтсам болады, ол менің репутациям ғой, былай қарап. Мен ана мынау сала бергім келмейді. Мен таза инстаграмға бір нәрсе салу үшін кәдімгідей дайындаламын. Сапалы дүние болу үшін, мейлі кавер болсын, мейлі басқа нәрсе. Жиі емес, екі аптада бір рет шығарып, кейде айына бір рет салатын кездер болады. Бірақ оған біз кәдімгідей өзімнің тобым бар, полный командам бар да менің. Түсіретін адамдарым бар, ойнайтын адамдар, оны монтаж жасайтын, сведение істейтін, соның бәріміз неғып дайындалып, түсіріп барып, сосын барып саламыз. Мәселен, «Голос Украины» жобасынан кейін сіздің өміріңіз енді бірталай жанкүйерлерге қызық, бақылағысы келеді. Бәлкім белсенді түрде қолға алу керек шығар. TikTok деген бар. Енді Вайнмен әншілер түрлі коллаборация жасап жатады. Кстати, коллаборация болды ғой менде, кіммен? Еділмен бір рет. Бірақ қазір енді көбінесе өзімнің шығарған әндеріме бет бұрып отырмын. Және жаңа инстаграм деп отырсыз. Көбісі мен танитын әншілер болсын, басқа әншілер болсын, олар өздері істемесе де адамдар жалдап, SM деген бар ғой, жалдап соны неғылады. Индира мен Дан Баланның бір апта бұрын «Дышит о любви» атты клипі шықты. Туындыны Данның Monardo Studios Production таспалаған. Бейнебаянның көп көрерменге ұнағаны 2,5 миллионнан қаралым санынан нақ білуге болады. Жалпы бұл клипті тамашаладыңыздар ма сіздер? Әрине, мен ең бірінші Индираны құттықтағам. Көрген бітті бірінші. Сөйлеп кездескенде айтқан, өзі бізде деп дуэт болайын деп жатыр, бірақ айта алмаймын кіммен дейді. Құпия. Құпия. Енді жоқ, айтуға болмайды деді. Жарайды дедім, сөйтіп біраз уақыт өтті, шекаралар ашылғаннан кейін, Украинада бағдарлама бар ғой, «Танцы с зірками» деген, «Танцы со звездами». Соны көріп отырсам, Дан Балан шығып ән айтып жатыр, қасында Индира шықты, сол кезде түсінікті болды. Индираға хабарластым, құтты болсын. Ол да сол рахмет. Сөйтіп бір-екі аптадан кейін несін күттік, әннің өзін. Одан кейін тағы бір-екі аптадан кейін бейнебаян шықты. Біраз комментарийлер жиналған, 8000-нан аса, солардың оқып кетегі арасынан. «Индира очень красиво поет. Надеюсь, что у нее впереди большая карьера», дейді. На этой песне хейтеров быть не может. Это офигенно, я залипла дегенде комментарий бар екен. Песня-то хорошая, ничего не говорю, но клип могли бы и доделать. Ән туралы, бейнебаян туралы айтып өтсең, қалай? Ән туралы, енді Дан Баланның өзі жалпы творчествосы
өзі андай магический нәрселер жасаған жақсы көреді ғой. Сол енді осы ән енді сол өзінің бұл жерде енді кәдімгі дан баланы өзін емес, Индираны да ойлап екеуін бір неде бір деңгейде көрсетуге тырысты деп ойлаймын. Сол себептен ән дәл енді дан баланы стиліндегі ән деп айтуға болады. Креатив бар, иә, бейне баянда. Ендеше клиптен үзінді көрсек. Если в детали едим одиночество, любые попытки глоток современности идут без различий. Мы в космосе делимся. Эти многоточие зажигают ночь, душа любви. Ереке, өзіңіз көріп тұрғанда енді инди өзі таңдаған ұстазымен дуэт жазды, одан қалса клип таспалады. Сіз неге өзіңіздің жаңа Потап Настямен ешқандай ұсыныс түспеді ме, әлде қалай? Ұсыныс түспеді ол жақтан. Әңгіме мынандай болған болды, үшінші турға барған кезде, нокаут болған кезде. Енді келесі жолы кел, біз екеуміз жақсылап сөйлесеміз деді. Саған мынандай нәрсе істеу керек, саған продюсер ретінде айтып тұрмын, жаңа Настя үшеуміз тұрған кезде. Жарайды жарайды деп ауылға қайтты, сонымен карантин басталып кетті. Содан түсініксіз болып түсініксіз көрген жоқпын мен олардан кейін. Маған Атикпен де жақсы қарым қатынаста болдық. Ол кісі де жаңағы соның әнін айтып бердік қой біз енді. Содан кейін қатты неғып қалды өзі. Ұнап қалды, иә? Ұнатып рахмет деп. Қазір енді жалпы ол кісілермен байланыстасыз ба? Жоқ. Бәлкім өзің белсендірек болып, өзің байланысқа шығып, бір дүние жасайық, бір жоба жасайық, қызық дүниелер жасайық деген сияқты ұсыныспен бару керек шығар өзіңе. Бару керек, иә, негізі бару керек. Бірақ енді шекара жабық. «Голос Украины» шоуында ұлттық аспап домбырамен көзге түстің. Бұл ұйымдастырушылар тарапынан қазақстандық көрерменді тарту үшін жасалған айла ма? Бұл номерді жалпы мен X-факторға қатысқанда 7-ші маусымда мен сол осы домбырамен лупермен шығайыншы деп бардым, бірақ көрсеткізбеді. Сол себептен мен екінші концертімнен жаңағы көрерменнің дауысы жерде аз болып мен жобадан шығып кеттім. Содан кейін сол Украинаға басқанда ол жаққа барып көрсетсем, ол жақтағылар екі қолын көтеріп, енді ашығын айту керек, енді Украина ұйымдастырушылар мен X фактордың ұйымдастырушылары енді креатив жағынан екі бөлек қой. Ал қазір бізде жарнама уақыты, арнамыздан алыстамаңыздар. Жалғастырамыз эфирде Review News. Студияда қонақта әнші Ерлан Байбазаров. Ал соңғы берген бір сұхбатыңызда Диана Шарапова мен Роман Мироновтың бізге 3 миллион қарызсын дегенін айтқан едіңіз. Сол шудың соңы не болды? Жалпы не болды? Қаржыны қайтардыңыз ба? Қалай болды? 3 миллион емес енді ол. 3 миллион ол олардың есептегені ғой. Мен 700 мың теңге қарыз болдым. Таза өзім. 700 мың теңге. Қалай? Олар енді өзі айттым, мен енді қашан болады менде, мен сіздерге сразу қайтарып беремін. Сосын олар осы жа сіздер көргендей шулар болды, неше түрлі сұхбаттар болды. Мен сол уақытта жаңағы Голоста жүрген едім, мүлдем қарағым келмеді ол жақ, өйткені мақсат болды әдемілеп тұрып өнер көрсетіп алайыншы. иә, сосын көре жатамын. Сосын карантин басталды, бәрі не қылды. Сосын көп сұрақ қойды, қашып жүргенде болдым да енді сол сұрақтан. Сол себептен 31 желтоқсан күні Романмен кездесіп ақшасын қайтарып бердім. Қол алыстыңдар, қарыз өтелді. Әлде қалай болды? Қалай болғанда оның алды хабарластым, сөйтіп солай кездесейік. Ол енді басында күтпеді, ондай ұмытылып кетті деп ойлады ма, мен ұмытып кетті деп ойлады ма. Сонымен айттым, мен сол мынандай уақытта мынандай жерде күтемін. Мен келдім, ол да келді. Сол айттым, осылай мен саған 700 мың теңге қарыз. Оның әдеті бар ғой, жаңағы диктофонға жазу бәрін. Сол себептен қорқатын болдым бір нәрсе айтуға. Көп сөз болған жоқ, ары кетсе бір минут сөйлескен шығармыз. Айттым, міне ақша болды, осымен давай. Қазіргі таңның өзінде сен ешқандай продюсерсіз жұмыс істедің? иә продюсерсіз жұмыс істеу енді қаржылық жағынан болсын, творчестволық жағынан болсын, менің ойымша қиындау секілді. Қиындау, енді жайлап үйреніп келе жатырмын. Қазір етім үйреніп, осы енді бұйырса жаңалықтар болады біраз. 2021 енді сол таза жаңалықтар болады деп жатырсыз. Әндер жазылып жатыр дедіңіз. Жазылып жатыр. Клип қашан?
клипқа бір қалайтыз бір сай ән таппай отырмын. Мен жай анда жай клип түсіру керек қой деп түсіре салдым деп тұрған. Жаңағы авторлық бірінші туындыңызға клип түсіру керек. Жоқ, оған клип түсірмеймін мен оған. Мен осыған дейін енді білмеймін неге жоғалып кеттіңіздер. Мен осыған дейін 3-4 ән өзімнің әндерім шығарып қойдым. Желіде бар, бүкіл платформаларда. Қазір жаңа әндерден бастап отырмын. Клипқа маған бір клипқа сай келетін ән керек. Ол клип түсіру қалайсын болады. Болсын деп түсіру үшін түсіру керек емес та маған. Маған клип түсірсем, бір нәрсені халыққа жеткізу, бір нәрсе болу керек қой, жайдан-жай түсіре салмай. Ерлан, шетелдік сахнаны бағындыру жоспарда бар ма? Бар. Нақты қай ел? Нақты қай ел айтпай қой, негізі бірақ бар. Ұсыныстар бар ол жақтан. Енді қазір айтсам қызық болмайды ғой. Қызық болмайды. Иә, бар дейін. Кейін енді көріп жатарсыздар. Қай ел, қай мемлекет. Бізге қызық болып жатыр, иә? Енді құпия қылып сақтап отырып, келесі бір қонақ болып келген кезде мүмкін осы еді мен жаңалықтарым деп таң қалдырып қалар еді. Ол әбден мүмкін. Қазір енді мына бәрі бітсін, көре жатамыз. Мәселен, биыл отандасымыз Roses трегіне ремикс жасап, әлемге танылған Иманбек Зейкенов Грэмиге үміткер атанып, бірақ батыстық артистер үшін бұл марапат маңыздылығын жоғалтқан еді. Билборд басылымдары сұхбат берген әнші The Weeknd премияның әділетсіз өтетінін айтып қалған. Әйгілі музыканттың ашуын тудырған жағдай оның биыл Грэмми үміткерлер тізіміне ілікпеуі деп топшылады батыстық бақ. The Weeknd-тің пікірімен келісесің бе? Мен шын айтсам, көрмеппін жаңа Грэмми қалай өткенін. Мен білем Иманбек Roses әнімен номинироваться еткен. Бірақ қалай ар жағы ары қарай бақыламады. Бақыламадым. Жалпы музыкалық конкурстар мен премияларда өз талантының арқасында жеңіске жетуге болады ма? Әбден болады, неге болмайды? Иманбек енді былай қарап тұрсаңыз, Қазақстанның Дэвид Гуэттасы болу. Ерлан, өзің 6 жыл аға оқытушы болып қызмет атқардың. Шәкірттерің конкурстарға қатысқан шығар. Егер қатысса, қандай орындарға ие болып жатыр қазір сен? Қалалық, республикалық біз конкурстарын алды, көп алды, мен ұмытып қалдым да неше екенінде. Ал енді андай нақты андай конкурс дейтіндер болса, шетел болмаса, Ресей Голос Детиға мен бір оқушы қызым барған, Арина Хан деген осыдан 5 жыл бұрын бар. Бірақ жаңағы тәлімгерлер болмай қалды. Ең сол алысқа шапқаны сол болды ғой менде. Карантиннен бұрын Ерлан офлайн сабақ беріп жүрді. Қазір онлайн сабақ беріп жүрмін дейсің. Қазір онлайн. Айырмашылық бар ма? Нәтиже қалай болады екен онлайн сабақтан? Дұрыс, егер кілтін тапсаң айырмашылығы жоқ. Дұрыс, нәтиже оң нәтиже беруге болады, иә? Иә, өйткені офлайн енді кәдімгі распевать етесің, не қыласың. Тура сол распевканы диктофонға жазып, оған жіберсең, мысалы оқушыға, мысалы менде Лондоннан бір қыз бар, Варшавадан бір жігіт. Жалпы онлайн оған дейін де болған дейсіз ғой. Онлайн оған дейін де болған, иә. Карантинге дейін де онлайн болды, иә, иә. Жоқ, Лондон, Варшава ол осы Голостан кейін маған дайректке жазды, сіз сабақ бересіз ба деп. Бәрі карантин не істейсің енді? Сөйтіп жарайды деп келісіп, бір қыз Лондонда тұрады, бір жігіт Варшавада тұрады. Қайта шәкірт тәрбиелеген күшті сияқты мен ойымша, Нұрсұлтан? Қалай білесің? Артынан еріп келетін шәкірттер болса, олар бір конкурста бір топ жарып жатса. Жоқ, енді ондай шәкірт дейтін шәкірт емес, уақытта басқаша ғой. Мысалы өздері үшін ғана үйренгісі келеді. Сен қатысқан Украинадағы музыкалық шоу бағдарламадан кейін саған сенен тәлім алғысы келетін шәкірттердің қарасы көп. Өзің айтшы, Ерлан Байбазаровтың сертификатына ие болған қазір қанша шәкірт бар? Қазіргі таңда менде 18 оқушы бар. Мен көп оқушы алғым келмейді. Аптасына бір екі күнді бөлемін сабақ беруге. Қалған күндері дайындық. Қазір офлайн болып отыр ма? Қазір офлайн. Онлайн курстарды айтып жатырмыз ғой. Өзіңнің жеке меншік мектебіңді ашу карантин біткеннен кейін жоспарыңда бар ма? Мектеп ашпай-ақ та сабақ беруге болады дегенім ғой. Оған мысалы сен сабақ беру үшін қазір ойбай мектеп ашу керекпін деп қажет жоқ, онлайн үшін мысалы. Сол себептен білім аламын, үйренемін дегендер хабарлассын, мен жауап беремін, сабақты бастай береміз. Мектеп, сіз де сабақ берудің жолын табамыз. Иә, айтамын ғой, жаңағы школа Ерлан Байбазарова без школы деп кейде жаңағы ойнап айтады, әзілдеп айтатынымыз бар. Карантин кезінде әртістердің көпшілігі қаржыдан қысылғандарын айтып бір қынжылған еді. Ал амалын тапқандар енді қалталарын қампайтты. Мәселен, сіз секілді онлайн сабақтармен курс өткізген шоу-бизнес өкілдері пандемия кезінде ақшадан айтарлықтай бір
жақсы бір қаражатқа е болған. Сонымен олардың қатарында кімдер бар, келесі бейнематериалдан білетін боламыз. Динара Сатжан пандемия қалтамның қалыңдауына септігін тигізді дейді. Танымал тележүргізуші қысылтаян кезеңді тиімді пайдаланып, табысын екі еселеп алғанын жасырмайды. Ел карантинде жатқанда Динара желі арқылы әр саланың өкілімен 160 тікелей эфир өткізіп, одан бөлек бизнесін онлайн дөңгелеткен. Мен карантинде бизнесімді жалғастырдым. Ештеме тоқтаған жоқ, мен өзімді жұмыс істедім, күнде тікелей эфир, және бизнес онлайн, киімдерімізді саттық, және онлайн курстарымызды, курсты личный брендті да өткіздік, тайм-менеджмент та өткіздік. Онлайн кәсіптің көзін тапқандар қатарында Санжар Мәди де бар. Еске салсақ, актер пандемия басталмас бұрын өнер мектебін ашып, шәкірт тәрбиелеуге кіріскен еді. Карантин кезінде диджитал форматқа көшкен ол қыруар қаржы таппаса да құрдымға кетпегенін айтады. Онлайн режимге шарасыздықтан ауысып едік, бірақ керісінше оқушылар саны артып, сағатымыз көбейді. Бірақ карантинде мектеп ешқандай пайда көрмеді. Оқушылардан түскен табысты тек ұстаздарға бөліп бердік. Санжар тілге тиек еткен ұстаздың бірі Асқар Ильясов. Мәдиевтің өнер орталығында оқытушылық қызметті атқарған актер онлайн арқылы табыс табуға болатынына көзі жеткен. Сабақ бердім. Сабақ қайда? Иә, онлайн. Актерлік курстар. Санжар Мәди екеуміз Санжар Мәдинің ойна деген студиясынан сабақ беріп жүрміз. Бүгінгі күнге дейін. Еске салсақ, бүгінде жас өнерпаздар Айри мен Арсен Аллен де өнердегі ағалары сияқты онлайн сабақтары арқылы күн көріп жүр. Алайда бұл диджитал формат бәрінің ыңғайына келді деген сөз емес. Мәселен, актриса Дариға Бадықоваға карантин кесірінен өз орталығын жауып тастауға тура келді. Тамаша, енді сізде осы сюжеттегі әріптестеріңіз секілді карантинде пайдаға кенеле алдыңыз ба? Негізі карантинде көп нәрселерді түсіндім мен, және сол мен ойлаймын, осы карантин арқасы деп ойлаймын, жаңа тобымды құрып алдым, музыканттарымды. А оған дейін болмаған? Жоқ, оған дейін болған жоқ менде. Қалай айтсам болады, жалғыз домбырамен лупермен шықпай сол күшейтейінші деп рет концерт бергенмін, айтпақшы, мен бір онлайн. Онлайн. Сосын онлайн екі рет концерт бердім. Тікелей эфирде? Инстаграмда? Инстаграмда біреу болды, және жаңа жылдың алдында біреу болды. Бәрі тікелей эфирде, иә. Сосын сол карантиннің арқасында мен тобымды құрып алдым. Өзіңнің ойынша әншіліктен дәріс болсын, актерліктен дәріс болсын, онлайн офлайн сабақтардың айырмашылығы не? Қиындықтар жағынан? Онлайн тек интернет болмай, ұстамай қалып, сондай болса былай қиындығы жоқ. Ерлан, Ерлан қай жерде көрсек гитарасын өзімен бірге алып жүреді, сен гитарасыз елестету мүмкін емес. Және домбыра. Ол, иә, домбыра да бар. Нағыз музыкант екен белгісі ғой. Бағдарламамызды сен керемет әсем әуез әніңмен аяқтасақ деген ой бар. Ғашық кезім, алау сезім, кетпей ойдан қалып қойған. Баурап алдың мені неге арман күнде, сағым болған, сағым болған. Оралмадың сен неге, бар тілейтіні Ерлан, өнерің өрге жүрсін, сенен жақсы жаңалықтар күтеміз.
құрметті Review News бағдарламасының сүйікті және тұрақты көрермендері, біз сіздермен ертеңге дейін қоштасамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Сау болыңыздар. Сен жанымда бол. Ой, күшті, ерге.